Саламатсыңдар ма балалар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы әдебиеттер мемлекетондар. Сабақтың мақсаты студенттерге әдебиеттер мемлекетондардың физикалық және химиялық қасиеттерін түсіндіру арқылы олардың алған білімдерін одан әрі жетілдіру, әдебиеттер мемлекетондардың жеке өкілдерімен таныстыру. Күтілетін нәтиже балаларда танымдық қызығушылықтың болуы, олардың оқу әрекетіне белсенді қатысуы, білімнің сапалы болуына, басқа да іс-әрекеттерге жағымды әсерін қалыптастыруға мүмкіндік беру. Сабақтың жоспары: 1. Карбонил тобы, алдегидтер, кетондар, карбонил тобының құрылысы, қорытынды. Бағалау критерийлері: Алдегидтер мен кетондардың анықтамасын біледі. Карбонилді қосылыстарды және карбонил тобын сипаттап береді. Алдегидтер мен кетондардың ұқсастығы мен айырмашылығын ажырата алады. Алдегидтер мен кетондардың физикалық, химиялық қасиеттерін алынуын, қолданылуын біледі. Алдегидтер дегеніміз латынша аудармасы сутекті спирт, яғни органикалық қосылыс. Молекула құрамында карбонил немесе оксо топшасы бар көмірсутек туындыларын алдегидтер және кетондар деп атайды. Алдегидтер мен кетондар құрамында карбонил тобы болады. Суы алдегидтерде карбонил тобы бір радикалмен, ал сутек атомымен, ал кетонда карбонил тобы екі радикалмен байланысқан. Міне алдарында көріп отырсаңдар, алдегидтердің жалпы формуласы беріліп тұр: R-CoH. Ал кетондарда R1CoR2, яғни алдегидте көмірсутек радикалы R1, ал кетондарда R2, яғни көмірсутек радикалы 2 болады екен. Алдегидтердің гомологтық қатары, алдегидтердің формулалары, халықаралық атауы және тривиалды атауы. Гомологтық қатардың ең біріншісінде метанал, яғни құмырсқа алдегиді немесе формальдегид, этанал сірке алдегиді немесе ацет алдегид, пропанал пропионалдегиді, бутанал немесе май алдегид деп аталады, пентанал валериан алдегиді, гексанал немесе капрон алдегид деп аталады. Яғни алдегидтерге ал деген жұрнақ жалған ат екен. Алдегидтердің физикалық қасиеттері: метанал өткір иісті түссіз газ, өте улы, оның 40% ерітіндісі формалин деп аталады. Медицинада формалин анатомиялық препараттарды сақтау үшін қолданылады дегенбіз. Бұл қатардың қалған өкілдері сұйықтар, жоғарғылары қатты заттар. Бұл жерде диалектика заңдықтары дәлелденеді. Сандық өзгерістен сапалық өзгеріске ауысады. Бастапқы өкілдері суда ериді. Су молекуласымен сутекті байланыс болады. Молекулалық массасының өсуімен ерекшелігі төмендейді. Жоғарғы алдегидтер суда ерімейді. Қайнау температурасы өседі. Спирттермен салыстырғанда алдегидтер молекула аралық сутекті байланыс үзбейді. Сол себепті алдегидтердің спирттермен салыстырғанда қайнау температурасы төмен болады. Алдегидтердің химиялық қасиеттері: карбонил тобы мен құрамына және құрылысына байланысты. Қосылу реакциясына қатысады. Алдегидтер қос байланыс үзіліп, алдымен бірінші спирт түзеді. Міне формулада көріп отырсаңыздар, сірке алдегидіне сутек қосылып, спирт түзіледі. Этил спирті. Толық тотығу реакциясы: алдегидтер толық тотыққанда карбон қышқылы түзіледі. Күмісайна реакциясы: алдегидтер күмістің аммиактағы судағы ерітіндісімен әрекеттескенде металл күміс бос күйінде бөлінеді. Алдегидтердің сапалық реакциясы: мыс гидроксидімен әрекеттесуі. Алдымен мыс бір гидроксидінің тартынбасы түзіліп, ол мыс екі оксидіне айналады. Алмасу реакциясы: галогенде көмірсутек радикалындағы сутек атомының орнын галоген басады. Полимерлену реакциясы: фенол формальдегид оңай полимерленеді. Бұл реакцияның өндірістік маңызы зор. Соңғы реакция поликонденсация реакциясы. Бұл жерде формальдегид
фенолмен оңай әрекет етеді. Жоғарғы молекулалы қосылыс фенол формальдегид пластмассасын түзеді. Алу тәсілдері. Біріншілік спирттерді тотықтырып, альдегидтер. Ал екіншілік спирттерден кетондар алады. Екінші алыну тәсілі дегалоген туындыларынан сумен әрекеттестіру арқылы алады. Егер екі галоген шеткі көміртек атомымен байланысса, альдегид, ал ортасында болса, кетон түзіледі. Кетондар. Кетондар дегеніміз карбонил тобы арқылы байланысқан екі көміртек радикалынан тұратын органикалық заттар. Оларды құрамына кіретін радикал атына кетон фенолын қосып атайды. Ал халықаралық атау бойынша құрамындағы көміртек атомына сәйкес алканның атына 10 жұрнағын жалғау арқылы айтылады. Кетондардың ең қарапайым өкілі ацетон. Ол өткір иісті, түссіз сұйықтық, судан жеңіл, бірақ суда жақсы ериді. Ұшқыш, көптеген органикалық заттарды жақсы ерітеді. Мысалы, лакты, нитроцеллулозаны. Ацетонды ағашты құрғақ айдау арқылы сондай-ақ сірке қышқылы мен оның тұздарынан алады. Қолданылуы метанал, формалин алуда қолданылады, фенопласт алуда, аминопласт алуда қолданылады, ацетон еріткіш ретінде қолданылады, этанал сірке қышқылын алу, пластмасса алу, ацетатты талшық алуда қолданылады. Қорытындылау және бекіту сұрақтары. Альдегид дегеніміз не? Кетон дегеніміз не? Альдегид пен кетонның айырмашылығы қандай? Альдегидтер мен кетондарға тән қосылу реакциясы қандай? Синквилинг стратегиясы мұны 5 жолдан тұратын бөлім деп те атайды. Кубизм стратегиясы. Бұл жерде 3 есеп 2 жақтығы беріп тұр. Орындаймыз. Бүгінгі сабаққа кері байланысы ретінде жетістік баспалдағы әдісін қолданамыз. Білемін, түсінемін, жасай аламын. Үйге тапсырма, тақырыпты оқу және есеп номері 8-9-10-11-есеп шығару және тақырыпқа байланысты тест құрастыру. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.